Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Шымкенттегі қоғамдық автобустың қатысуымен болған ірі жол апатынан тағы бір бала қайтыс болды. Осылайша жантүршігерлік көлік оқиғасынан қаза тапқандардың саны 5 адамға жетті. Екі әйел мен жасөспірім оқиға орнында тіл тартпай кетсе, кәмелетке толмаған тағы екі жасөспірім жансақтау бөлімінде жан тапсырды. Соңғысы 2006 жылғы жасөспірім. Дәрігерлер науқасты аман алып қалуға тырысты, бірақ оның жүрегі тоқтап қалды. Апаттан зардап шеккен 2005 жылғы қыз баланың жағдайы қалыпты, қазір дәрігерлердің бақылауында. Ағымдағы жылдың 8 сәуірінде жедел жәрдем қызметіне сағат 18:43-те шақырту түскен. Оқиға орнына 4 жедел жәрдем бригадасы барды. Оқиға салдарынан 6 адам зардап шеккен, оның 3-і оқиға орнында көз жұмған. Ал 3 азаматтың жағдайының ауырлығына байланысты жедел жәрдем қызметінен жақын маңдағы ауруханаларға жеткізілді. Соның ішінде облыстық балалар ауруханасы мен перинаталдық орталыққа жеткізілген 2 науқас реанимациялық көрсетілген шараларға қарамастан ауыр жарақат салдарынан көз жұмды. Ал қалалық полиция департаменті жантүршігерлік апаттың мән-жайын хабарлады. Ресми ақпар бойынша қоғамдық көліктің жүргізушісі жұмысын аяқтап автобусты бейтарап қол тежегіште қалдырып кеткен. Осы сәтте көлік төмен қарай құлдилай жүріп, жылдамдығын арттырған, кейін жолдың қарсы бағытына шығып, жаяу жүргіншілерді қағып кетті. Бұл кезде автобус ішінде жүргізуші болмады. Апат кеше кешкі сағат 7-лер шамасында болған. Жүргізуші уақытша ұстау изоляторына қамалды. Автобустың жарамдылығын анықтайтын техникалық сараптама тағайындалды. Қазіргі таңда Шымкент қаласы полиция департаментінің анықтау басқармасының қызметкерлері мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейін тергеу амалдары жүргізілуде, сараптамалар тағайындалды. Автобустың жүргізушісі қамауға алынды. Солтүстік Қазақстан облысында орман қоры ұлғайтылады. Өңірде 2025 жылға дейін 100 миллион түп көшет егу жоспарланған. Күн жылындап жер жібіген соң мамандар кезекті ағаш отырғызу науқанына қайта кіріседі. Олардың дайындығымен әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы танысып айтты. Осындай бір ақ қайың бірақ сәтте кесіледі, ал оның қайтадан жайқалып өсіп шығуына бірнеше жылдар кетеді. Биыл солтүстік Қазақстан облысында ағаш егу аумағы 3 есеге ұлғайтылады. Орманшының жұмысы көзге көрінбейді. Олар қыс бойы ағаш тұқымдарын дайындап, жаз көшеттерді күтіп баптайды. Бұл Мамлют ауданындағы шаруашылық. Мұндағы мамандар маңызды науқанға сақадай сай. Биыл 253 гектар жерге жоспар бойынша ағаш отырғызамыз, және де 3 жыл бойы күтім жасаймыз. Ағаштар өспей қалған жерлер болады, сол жерге 105 гектар жоспар бойынша ағаш егеміз. Соңғы жылдар солтүстік Қазақстан облысында жердің ылғалдылығынан ормандар дымқыл тартып барады. Ондай алқаптар отынға кесіледі, орны бос қалмайды. Мәселен, биыл 4100 гектар жерге 23 миллион түп көшет егу жоспарланып отыр. Уже в прошлом году былтыр облыс бойынша 1652 гектар жерге 6,9 миллион түп көшет егілді. Жылдық жоспар артығымен орындалды. Осы жылы Есіл ауданында орман тәлім бағы құрылады. Жоба құны 280 миллион теңге. Мамандардың айтуынша, бір ағаш жылына 150 келіге дейін оттегі шығарады. Бірақ оларды аяусыз отайтындар да аз емес. Былтыр ондай 18 дерек тіркелген. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Жаһаннан бірер ақпар: Бразилияның солтүстік шығысын су басып жатыр. Бірнеше күн толассыз құйған нөсер соңы алапат тасқын құласты. Көлік қатынасы бір жола тоқтады. Газ станциялар жабылып қалды. Адамдар қайықпен қозғалуға мәжбүр. Аймақта азық-түлік тапшылығы сезіле бастады. Қазірдің көзінде 8000 тұрғын ең қажетті заттарға мұқтаж. Метеорологтар тағы жауын-шашын болады деп ескертті. Біз сияқты бизнесмендерге өте қиын болды. Тауар жеткізу мүмкін емес. Жолдар жабылып қалғандықтан азық-түлік жеткізу мүлде мүмкін болмай тұр. Қытай халықаралық сарапшыларға коронавирус жөнінде толық мәлімет берді. Осылайша ресми Бейжің жақында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Қытай пандемияның басталуы себебі жайында ешқандай дерек келтірген жоқ деген ақпарын жоққа шығарды. Жалпы Қытай тарапы бұл бағыттағы зерттеулер әлі жалғасып жатқанын айтты. Бейжіңнің ұстанымы бойынша вирус жануардан адамға жұққан, ал Уханьдағы зертханадан таралды деген
жорамалға дәлел өте аз дейді аспан астының өкілдері. Сондықтан олар пандемияның басталу себебін Қытайдан басқа өзге өңірден де іздеу қажет деген уәжін алға тартады. Тестеріңізде болса COVID-19 вирусы алғаш рет Ухан қаласындағы жабайы жануарлар сатылған Хуаннан базарынан анықталған еді. Тарихта біз жұқпалы аурулармен бірнеше мәрте бетпе-бет келгенбіз. Мысалы, АИТВ пайда болғаннан кейін оның шығу тегі туралы кейбір ақпаратты 10 жылдан соң ғана білдік. 1970 жылдан бастап тараған Эбола індеті туралы әлі толық білмейміз. Коронавирустың шыққанына 3 жылдан асты, әлі көп жұмыс істелу керек. Бұрынғы зерттеулер вирустың таралу және шығу орындары бөлек болуы мүмкін екенін дәлелдеген. Бұған ғылыми көзқарас қажет. Әлемнің барлық ғалымдары бірлесе жұмыс істеген абзал. Денсаулық сақтау ұйымының рөлі де өте маңызды. Негізсіз мәлімдемелер жасау бұл ұйымның беделіне нұқсан келтіреді және бірлескен зерттеуге зиян тигізеді деп есептеймін. АҚШ-тың ұлттық білім беру статистикасы орталығының мәліметі бойынша елдегі әрбір 5-ші оқушы буллингке ұшырайды екен. Өкініштісі сол, қатарластарынан қысым көрген жасөспірімдер асығыс шешім қабылдап қайғылы оқиғалар жиі болып тұрады. Таяуда ғана Нью-Джерси штатында өзіне қол жұмсаған 11 жастағы қыздың анасы баласының мектепте құрбы-құрдастарынан зәбір көргенін айтып бірнеше рет шағымданған, алайда жауаптылар нақты әрекет жасамаған. Мұндай оқиғалардың алдын алу үшін не істеу керек? Атана нені білген жөн? Нұрбек Беген тарқатады. Мектеп қабырғасындағы әлімжеттік, кемсіту, өзіне қол жұмсаған оқушылар тақырыбы АҚШ-тың ақпарат құралдарында да жиі көтеріледі. Денсаулық сақтау және әлеуметтік қызмет министрлігіне қарасты Stop Bullying сайтында зорлық-зомбылыққа қарсы тұру жөніндегі жан-жақты кеңес берілген. Ал Мичиган штатындағы жоғарғы сынып оқушылары мектептегі кемсітудің алдын алу үшін бірігіп күреспек ниетте. Көктемгі демалыстан кейін оқуға оралған балалар бір-біріне тек жақсы сөз айтуға бекінді. Алдымен намысына тиген мазақ сөздерді суреттерінің астына іліп қойды. Ал сыныптастарымен ренжіткен адам оның үстін жауып, керісінше қолдайтын жылы сөздерін жазып кетеді. Осылайша сөз құдіретінің әсерін сезінді. Статистика бойынша 13-15 жасар балалар ұл балалар мен қыз балалар арасындағы өз-өзіне қол жұмсаудың ең басты себебі ол мектептегі буллинг. Солтүстік Каролина университетінде білім беру саласындағы технологиялар мен инновациялар мамандығын меңгеріп жатқан Айдана Жұмабекова елімізде жиілеп кеткен буллинг оқиғаларын алаңдайды. Мектеп жасындағы туған бауырларымда ертең зәбір көрмесіне кім кепіл дейді? Интернетке шықпайынша бір бала өз-өзіне қол жұмсағанша ол талқыланбайды, ол шешілмейді. Сондықтан жаңа технология көмегімен зорлық-зомбылықтың алдын алу үшін мейірім деп аталатын қосымша жасап жатыр. Смартфонға орнатылатын бағдарлама арқылы мұғалім сыныбындағы ішкі ахуалды біліп, деректер жинай алады. Ал оқушы өзін алаңдатқан мәселені бірден жеткізеді. Бірақ балалар, білесіз ғой, ұялып тұрады, қорқып тұрады. Ішінде мазалап тұрған мәселе бар, бірақ жеткізе алмайды. Неге жеткізе алмайды? Әкесі бір нәрсе айта ма? Құрбысы бір нәрсе айта ма? Әлде бауыры айта ма? Неге сен өсектейсің? Неге солай? Сен өзің неге шеше алмайсың соны? Не өзің неге барып сөйлеспейсің деп ұят басады ғой. Сол себепті балалар осындай қорқынышсыз еркін түрде жеткізсін деп анонимно жасайын деп шештім. Осылайша мұғалім платформасы арқылы қанша оқушы өзін ыңғайсыз сезініп жүр, себебі не деген қарапайым деректерді жинап ертерек әрекет ете алады. Тек сонда ғана жаманын жасырып жақсыны асыратын қоғамда буллинг құрбандарының санын азайта аламыз, дейді Айдана Жұмабекова. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Америка Құрама Штаттарынан. Тұран фольклорлығын этнографиялық ансамблі Европада 4-ші концертін берді. Брюссельдегі өнергеші аншлагпен өтті. Бұл концерт Қазақстан мен Еуроодақтың дипломатиялық қарым-қатынасының 30 жылдығына арналып отыр. Халық және классикалық музыка кеші туралы тілшіміз айтып берсін. Қазақтың көне музыкалық аспаптары қылғобыз, сыбызғы, даңғыра, шертер мен саз сырнайдың үні Брюссельдің Бозар өздік концерт залында өледі. Ұлдала көшпенділерінің әуені бельгиялық көрермендерді тәнті қылды. Кеште Нұрғиса Тілендиев, Дәулеткерей Шығайұлы, Абай Құнанбайұлымен қатар Еуропа өнер шеберлерінің шығармалары орындалды. Тұран аншамблінің 15 жылдығына орай жасалған бағдарламамен бастап, осы біздің ата-бабамыздың бізге қалдырып кеткен
мурашын және бүгінгі күнгі жастардың, музыканттардың осы ата-бабаларымыздың мурасын қалай дәріптеп бүгінгі күнге жалғастырып жатқанын көрсетіп, итальяндықтардың классика музыкасымен бірге, француз композиторлерінің классиктарының музыкасымен бірге бүгінгі Қазақстанның заманауи музыкасын осы фольклорлық ансамблмен бірге, фортепианомен бірге, виолончельмен бірге көрсетіп жатырмыз. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, опера әншісі Медет Шотабаевтың, танымал пианист және концертмейстер Динара Мирманованың өнері ешкімді бейжай қалдырмады. Көрермендер қайта-қайта қол соқты. Absolutely fantastic concert. Қиялды қозғаған ғажайып концерт болды. Әртүрлі аспаптардың әдемі үйлесімі классикалық туындылармен үндескен көшпенділер мәдениеті керемет әсер қалдырды. Көрермендер, оның ішінде мен де бармын, бәріміз риза болдық. Қазақстан мен Еуроодақтың дипломатиялық қарым-қатынасына 30 жыл толу мерейтойына арналған концерт үшін ұйымдастырушыларға алғыс айтқым келеді. Осы жолғының айырмашылығы сол, біз ұзақ уақытқа бүкіл Еуропаны қамту мақсатында келіп отырмыз. Осы уақытқа дейін 4-5 концертті беріп тастадық. Құдайға шүкір, қай жерге бармасақ та, қай мемлекетте болмасақ та, халықтың қазақ өнеріне деген қошеметі, ықыласы өте жоғары. Кеше ғана мысал үшін біз естіп жатырмыз, біздің концертке келгеннен кейін көрермендердің Қазақстанға деген, қазақ мәдениетіне, өнеріне деген қызығушылығы күрт асқан, көтерілген. Барлығы сайттарда, туристік агенттердің барлық жерлерде жазып, біз Қазақстанды көргіміз келеді деп өздерінің жаңағы комментарийлерін барлығын қалдырып отыр екен. Қазақконцерттің өнер сапары Нидерланд, Австрия, Хорватия мен Словенияда жалғасады. Нұрбек Байбосын, Ернат Мейлсұлы, Жанат Эрнес, Хабар 24, Бельгия. Батыс өңірде тағы бір тұмар ханша өсіп келе жатыр. 11-ші сыныпта оқитын атыраулық Дария Болат атпап тапқана қоймай, садақ атудың да қыр-сырын меңгерген. Бойжеткенмен әріптесіміз жолығып қайтты. Торпеда ер адамдар келсе көп жақтырмайды. Осы бір жыл болды, арғымағымды алғалы. Маған үйренісіп кетті. Дария биыл мектеп бітіреді. Ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындықтан соң арғымағына сығады. Оны баптап жемшөбін береді. Күніне 2 сағат атпен серуендеуді әдетке айналдырған. Атқа деген қызығушылығым ең басында «Жау жүрек мың бала» деген кинодан басталды. Ол кинода Сартай және Қорлан деген батыр болды. Сол батыр қызға еліктеп, осай аттың үстіне садақ атсам деген атқа деген қызығушылығым басталды. Содан бері өзім ат алғым келіп, атқа ақша жинап, өзім ат сатып алдым. Жаны қалап алғаны осы жирен қасқа, Дарияға әбден үйренген. Бала күннен жылқыны жақсы көретін қыз кейін садақ атуға қызығыпты. Өңірдегі белгілі мергеннен сабақ алып, садақ пен шивені жанына серік еткен. Қазір осы жирен қасқасының үстінде жан батып, шынығып жүр. Ең бірінші жарысым аттың үстінде Елордамыз Астана қаласындағы жарыс болды. Аттың үстінде жамбатуға қатыстым. Көптеген ер адамдардың ішінде қыз бала болып қатысу оңай болмады. Сонда да тәуекел жасап қатыстым. Таңғалды ма? Көптеген адамдар таңғалып, осылай садақ атқаныма талпынсын жаман емес деп мақтады. Дарияның әкесі Болат қазір қызына қолайлы жағдайдың бәрін жасайды. Басында атқа мінуіне рұқсат бермегенімен кейін қалауына қарсы келмепті. Қызының талпынысына қуанып, үнемі жанында болуға тырысады. Негізгі қарсы болдық, жылқыға мініп, қолын сындырып, саусағын сындырғаннан кейін. Бірақ енді одан бері қарай қолына гипс салып, жасырын атқа мініп, өзі енді соны тоқтатпайын, бапа мені осыны алып кетейін деп едім, арға үйлестірейін деп едім, дамытайын деп едім, енді бала кезінен малға жақын екенін байқағасын, енді қолын қаққан жоқпыз. Дария мектебін бітірген соң Ұлттық спорт академиясына оқуға түсуді жоспарлап отыр. Түбім түркі, түлігім жылқы дейтін мерген қыз өңірдегі ұлттық спорттың дамуына өз үлесімді қоссам дейді. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтеров, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.